Еліміздің ең жас мәжілісмендері Мәди Ахметов пен Тілектес Адамбеков Шымкентке арнайы ат басын бұрды. Іссапар барысында халық қалаулары Нұр Отан партиясы Шымкент қалалық филиалы жанындағы жастарды қолдау кеңесінің отырысына қатысты. Жиын барысында депутаттар жас кәсіпкерлермен тілдесіп, олардың талап тілектерін тыңдады. Кеңес отырысына жастарды қолдау жөніндегі республикалық қоғамдық кеңестің төрағасы Мәди Ахметов арнайы қатысты. Төраға аймақтағы айтулы мәселелерге құлақ түріп, өз ойын ортаға салды. Жиында азаматтық белсенділік жастарды жұмыспен қамту және бизнесті өркендету сынды тақырыптар қаралды. Жас кәсіпкер бағдарламасы 3 жылға деп негізделген, бірақ өкінішке орай неліктен екені белгісіз, бірақ жыл ғана жүзеге асты. Бірақ бөлінген ақшасы 32 миллиард теңге болғанымен де. Бағдарлама бар, бірақ орындалу деңгейі, орындалу дәрежесі, орындалу жағдайы көңіл қуантарлық емес, кемшілік тұстар көп. Сол себептен де бұл мәселе біздің ойымызша өте өзекті. Ұсынымдарды біз министрлікке бердік. Осы жергілікті жерлерде де, әсіресе Шымкент, бұл ірі мегаполис, кәсіпке бейім қала, жалпы жас кәсіпкерлердің де саны жетерлік. Сол бойынша да қандай жұмыстар атқарылып жатыр, нені жасақтау керек, жергілікті мәслихат қай жағынан сіздерге қолдау көрсетеді, қандай ұсынымдар қажет. Мына өздеріңіз жақсы білесіздер, тамыз айынан бастап келер жылға бюджетті қалыптастыру жүзеге асатын болады. Сол кезде де осы жобалардың тиімді, сапалы, уақытылы орындалуын қамтамасыз ету біздің басты міндетіміз. Сондай халық қалаулылары Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университетінің жаңадан бой көтерген жатақханасының құрылысымен танысты. Бес қабатты студенттер үйіне депутаттар оң баға берді. Жауаптылардың айтуынша жатақхана ағымдағы жылдың қыркүйек айында пайдалануға беріледі деп жоспарлануда. Қазіргі кезде бүкіл құрылыс жұмыстары аяқталған, қазір әрлеу жұмыстарына 80% аяқталған. Есі осы 20% аяқтасақ, осы 42 айында біздің студенттерімізді осы жатақханаға кіргізе алатын боламыз. Біздің Әуезов университетінің негізгі бас ғимараты осы мінекей 50-60 метр жерде тұр. Бұны өте жақын орналасқандықтан балаларға өте ыңғайлы болады. Жаңадан соғылған бүкіл техникалық мәселелерінің барлығы мемлекеттік стандарттарға сәйкес соғылып отқан дүние. Сондықтан бағанағы біздің студенттерге бір өте жақсы, жайлы, бір жылы сондай жатақхана болады деп ойлаймыз. Мәжілісмендер мен қалалық кеңес мүшелері іссапарын Асар 2 тұрғын алабында жалғастырды. Ондағы жас отбасылар мен жастарға берілген пәтерлердің сапасымен танысып, тұрғындармен тілдесті. Өз кезегінде тұрғындар да мұқтаждықтарымен бөлісті. Біздің үйдің мәселесі бұл жерде көбінесе көп балалары, жастар отбасы бар, жаңағы сол себептен бізге мына жерде спорт алаңы керек. Бізге спорт алаңы, себебі бізде 120 пәтер, бізде спорт алаңы жоқ. Содан кейін екінші мәселеміз бізде мына жерде жол бойынша, біздің жолға мына жақта транспорт аз, бізге келетін 150, себебі сіздерден өтініш осы жерден тағы да бір транспорт қосса кішкене балаларға жүретіндей. Басқа мәселе бізде жоқ. Үйіміз өте жақсы, качествосы да жақсы, оған ешқандай несі жоқ. СПК, подрядчиктері де совместно, минустар болса, оны да жөндеп береді. КСК да совместно жұмыс істейді, керек нәрсесі, бұзылған нәрсені бәрін жөндеп береді. Жергілікті депутаттар тұрғындар өтініші қыркүйек айында орындалып, мұнда жаңа спорт алаңшасы салынатындығын айтты. Елордалық өкілдер үшінші мегаполисте көтерілген мәселелер жерде қалмайтындығын жеткізді. Перизат Ортай, Рулан Рүстемов, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.